Ақылды қалалар қатарына Павлодарда қосылуы мүмкін. Шаһардың тұрғын үй коммуналдық саласы мен бірқатар әлеуметтік мекемелері жаңа тәртіпке көшті. Соған орай көпшілікке Smart Павлодар мобильді қосымшасы таныстырылды. Қағазбастылықтан құтылып, жұмыс сапасын арттыруға арналған қосымшаның 13 мыңнан астам қолданушысы бар. Өйткені біраз уақыт тестілеу режимінде жұмыс істеп, тұрғындар тарапынан түскен мыңнан аса өтініштерді өңдеген. Қала әкімшілігіне қарасты жер қатынастары, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар, білім беру, мәдениет, дене шынықтыру және спорт, ішкі саясат, тұрғын үй инспекциясы сынды 8 мекеме толық электронды жүйеге ауысты. Мобильді қосымшаны пайдалану әсіресе білім беру саласы үшін тиімді. Е асхана деген бар, е кітапхана, сосын жаңағы балалардың турникеттен өту үрдісі осы Smart Павлодар жүйесіне қосылған болатын. Яғни бұл жүйе ата-аналарға өте ыңғайлы және де балаларға ыңғайлы болу үшін жасалған.